Шымкентте өрт сөндіру және құтқару спорты бойынша республикалық турнир басталды. Бүгін Қажымұқан Мұңайтбасов атындағы орталық стадионда Қазақстан Республикасы кубогына 7-ші турнирдің салтанатты ашылуы өтті. Алдағы 4 күн бойы еліміздің түкпір-түкпірінен келген 13 ерлер мен 12 әйелдер құрама командасы жүлделі орындар үшін таласады. Халықтың бейбіт өмірін, тұрмыстағы, өндірістегі қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, апаттық жағдайда жол бермеуде аянбай тер төгіп жүрген құтқарушылар мен өрт сөндірушілердің еңбегі ерен. Бүгінгі жарысты ашық деп жариялаймын әр спортшыға, сәттілік төрешілерге әділ төрешілікті тілеймін. Шымкент қаласынан дайындығымыз өте жақсы. Шымкент қаласының төтенше жағдай департаментінен ерлер және әйелдер арасында командамыз құрылған. Біздің спортшыларымыз Қазақстан Республикасында үлкен жетістіктерге жеткен спортшылар бар. Арасында жаңағы заслуженный мастер спорта Қазақбай Вахиджан деген қызметкеріміз бар. Сонымен қатар біздің екі қызметкеріміз Қазақстан Республикасының құрама командасына кірген министрліктің. Сонымен қатар жасөспірімдердің арасында біздің командамыз бар. Ашылу салтанатынан кейін командалар арасында алғашқы жарыс басталды. Спортшылар бүгін 100 метрлік кедергілері бар жолақтан өту бойынша сынға түсті. Жалпы саны 25 команда республикалық турнирде 4 сайыс бойынша сынға түспек. Жарыстың екінші күні командалар оқу мұнарасының екінші, үшінші және төртінші қабаттарына шабуыл сатысымен көтерілу бойынша жарысады. Ал одан кейінгі күндері өрт эстафетасымен жауынгерлік қанат жаю бойынша өзара мықтыны анықтайды.